ақтөбедегі премиум класты тұрғын үй кешенінің үлескерлері пәтерлерін ала алмай жүр берілуі тиіс элиталық жаңа ғимарат күмәнді болып барады жосықсыз құрылыс салушыға әкімдік шара қолдана ала ма тілші материалында бес қабатты екі үй өткен жылы пайдалануға берілуі керек еді бір корпусы қазірдің өзінде біткенімен ешқандай құжат ресімделмеген. ал екінші нысанда құрылыс толығымен тоқтап тұр үлескерлер қаржыны толығымен төлегенімен мерзім шегеріле беріпті никаких вразумительных ответов не получаем от них біз олардан ешқандай ақылға қонымды жауап алмаймыз нақты мерзімі жұмыс барысы туралы ешкім де жауап бермейді прокуратураға да жүгіндік үлескерлер жарқын жарнамаға сенгендерін мойындап отыр құрылысшы салыстырмалы түрде арзан бағамен премиум пәтерлерді уәде етіпті бес қабатты үйдің басты артықшылықтарының бірі лифт әдемі қасбет және абаттандырылған аула жүзден астам адам енді қазір дощик ақша салып жүз пайыз төлеп үйді сатып алған болатынбыз екі мың жылдың август айында тамыз айында бізге үйдің құшатын, үйді жалпы беру керек -бірі еді бірінші корпус қалпына келтірілгенімен нысанның ресми тапсырылуы әлі күнге белгісіз үлескерлермен кездесуге келген әкімдік өкілдері де компания басшысына хабарласуға тырысқанымен сәтсіз болып шықты заңгерлердің бұл мәселеге қатысты өз айтары бар не надо заключать договоры предварительной купли продажи алдын ала сатып алу сату шарттарын жасасудың қажеті жоқ еді бұл ең алдымен үлестік құрылысқа қатысудың алдын ала шарты брондау немесе қары шарты және үлестік қатысу шартымен байланысты емес өйткені бұл шарттар бұл пәтерді сатып алғаныңызды растайтын құжат емес пәтерді кешіктіру себебін құрылыс салушы құрылыс материалдарының қымбаттауымен байланыстырып отыр мәселе қаржы тапшылығында деп мәлімдейді бірақ құрылысты қыркүйек айының соңына дейін аяқтауға уәде береді ал үлес келер сотқа талап арыз дайындап компанияны жауапқа тартуға ниетті айдос ашікенов жомарт құдайбергенов аймұрат жағыпар тдк телеарнасы